Қостанай облысы, Қостанай қаласы, балалар шығармашылық мектебі қабырғасында 2021 жылдан бері дебат үйірмесі жұмыс жасайды. Үйірмеде қазіргі таңда 30-ға жуық тәрбиеленуші дебат ойындарын үйреніп, өзінің көпшілік алдында өзін-өзін ұстау, сөйлеу, ақпаратты дұрыс меңгеру сынды қабілеттерін дамытуда. Сонымен қатар тәрбиеленушілер облыстық және қалалық дебат турнирлеріне қатысып, жүлделі орындарға ие болып келеді. Қазіргі таңда дебат үйірмесі тәрбиеленушілері офлайн және онлайн форматтарда жұмыс жасауда. Дебат қағидалары мен түрлерін үйретуде заманауи технологияларды пайдалана отырып, дөңгелек үстелдер, тренингтер ұйымдастырылуда. Дебат ол адамның өзін-өзі дамытуы. Құрметті ата-аналар және жас достар, сіздер де біздің дебат үйірмеміздің мүшесі